Елімізде мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамтуда қай өңірдің көш бастап тұрғанын келесі айда анықталатын болады. Қазіргі таңда елімізде 610 мыңдай мүгедек бар. Осы күндері басты мәселе кембағалдарды қызметке орналастыру болып отыр. Осы тұста мәселені шешуде іске араласып жатқан мемлекеттік бағдарламалардың септігі мол. Қазір Алматыда 43 мыңнан астам мүгедек жан тұрады. Оның 50%, яғни 23 мыңдай жұмысқа жарамды. Солардың ішінде 5800-ге жуық мүмкіндігі шектеулі азамат қызмет істейді. Жыл басталғаннан бері алып шаһарда 255 кемтар жан еңбекпен қамтылған. Енді алдағы мақсат соларды толық қамту болып табылады. Елбасының үстіміздегі жылдың басында жасаған халыққа жолдауында жалпы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға мемлекеттік қамқорлықты күшейту және сол мәселені Нұр Отан партиясы өзінің бақылауына алу керек деп тапсырған болатын. Осыған байланысты Нұр Отан партиясының жаңа жобасы, жобасы бекітілген болатын. Ол жоба кедергісіз келешек деп аталады. Нұр Отан партиясының қалалық филиалында мүмкіндігі шектеулі жандардың мәселесі қаралды. Жиында жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар және Алматы қаласы бойынша бақылау және әлеуметтік қорғау департаментінің жетекшілері есеп берді. Алматыда 35 мыңнан астам жарым жанға әлеуметтік жәрдемақы беріліп отырады. Биыл аталған көмекті көрсету үшін мемлекеттік бюджеттен 1 миллиард теңге қарастырылыпты. По поручению главы государства. Елбасының тапсырмасы бойынша ағымдағы жылдың 1 сәуірінен бастап әлеуметтік төлемдердің мөлшері 12% артты. Сондай-ақ 2015 жылдың шілде айынан бастап оның көлемі 25% ұлғайтылмақ. Яғни бұрын мүмкіндігі шектеулі жанға 25 мың теңгеден аса көмек көрсетілсе, енді келесі жылы ол 38 мың теңгеден жоғары болады. Алматы қаласының әкімдігі мүгедек азаматтардың мәселесін әрдайым назарда ұстайды. Енді кезекті кездесуді білім және денсаулық басқармасымен ұйымдастыруды жоспарлауда. Перизат Көмекбайқызы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.